Салтанатты жиынды ашу Атырау жол бөлімшесі филиалының директора Аслан Базарғалиевке табысталды. Ол алдымен барша әріптестерін мерекемен құттықтап, әрі қарай осыған дейінгі атқарған жұмыстары мен жетістіктерін баяндады. Ғасырдан астам тарихы бар Қазақстан темір жолының еңбегі ерекше. Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы, соның ішінде Атырау темір жолы үлкен жетістіктерге жетіп жатыр. Неге десеңіз, биылғы жүк тиеуіміз 16% орындалды, жүк түсіруіміз 11% орындалды. Келтірген осы жылға 6 айдың ішінде келтірген пайдамыз бізге 67 миллиард жарым түсіп отыр бүгінгі күнде. Енді арғайда осындай еңбегімізді жалғастыра береміз. Осы жасалып отырған жұмыстардың барлығы осы Атырау темір жолында жұмыс жасап жүрген әрбір қызметкерлердің арқасында болып отырған. Енді өзіңіз білесіз, темір жол күндіз түні қысы жазы демейді, жаңбыр демейді, қар демейді, суықтыққа қарамастан жұмыс жүріп отыр. Сол жұмыстар арқылайда жүреді. Енді әріптестеріме алда уақытта тек жеміс тілеймін жұмыстарында. Алға қарай өрлей берейік. Осы Қазақстанымыздың темір жолын арқылай жалғастырып, өркендете берейік. Темір жол қызметкерлеріне арналған шарада сала қызметкерлері мен ардагерлер марапатталды. Атап айтқанда, оларға Атырау облысы әкімінің және облыстық мәслихат төрағасының алғыс хаттары табысталды. Сонымен қатар, бір топ темір жолшыға Атырау облысы алдындағы еңбегі үшін төс белгісі тағылды. Сондай-ақ шараға әкімдік өкілдері және Қазақстан темір жолының серіктес мекемелерінің өкілдері қатысты. Жалпы темір жолшылардың қай-қай жұмысы да ауыр. Соның ішінде мына жолшылардың, яғни путейстердің жұмысы өте ауыр. Осы бүгінгі таңда осындай дәрежеге жетіп тұрған мынандай марапат алайын деп жатырмыз, Алла амандығын берсе. Осы біздің мына күніменен жүрген, күннің ыстығына күйіп, суығына тоңып жүрген еңбегімізді бағалап, осындай марапатқа ұсынып жатқан басшыларға рахмет. Және де осындай дәрежеге жеткізген телім басшылары бар, жол шеберлері бар, иық тіресіп жұмыс жасап жүрген жолшыларымыз бар, путейстеріміз. Осылардың баршасына рахмет, бәрін де осы төл мерекемізбен құттықтаймын. Көлік кешенінің жетекші саласы, жолаушылар мен жүк тасымалының басты қатынас құралы темір жол. Ол ел экономикасының өзегі, мемлекеттің қуатты жүйесі, өндірістік инфрақұрылымның маңызды бөлшегі. Көлік саласы әр кезде еліміздің экономикасы мен өндірісінің барлық буынын байланыстыратын аса маңызды сала болып табылады. Айта кетейік, бүгінгі күні облыста 5000-ға жуық темір жолшы қызмет етіп жүр. Ақмарал Бесембаева, Роман Самиғоллаев, жаңалық қызметі.